қазақ елі армысыз тағы да. Міне, несі қаулысы шықты, жаңа келіп берді. Біраз видео түсіргеннің арқасында міне. С криком, шумом, бля. Елдірші мекемеге міне жазылыпты. Аға, ашып тұрайын да? Аштаевқа. Жалмат Бекмұратович Аштаевқа қатысты Қазақстан Республикасы жоғары сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының 22 жылғы 4 наурызда қабылды қаулысы көшіріліп жолданды дейді. Міне, мөлдір бәрін көріп отқан шығарсыңдар, құтты болсын. Енді бара берсеңдер болады, күтіп аласың. Енді күтіп алсаңдар болады. Міне, бәрі шықты. Ал, давай. Электронды бәрін жібердік дейді, мына бізге қолымызға бере салды просто. Ал, Айбек, Нұрсұлтан, бәрі кімге Аштаевқа сәлем айтыңдар? Аштаевқа сәлем айтыңдар. Не дейміз енді? Әділетсіз бір жыл отырдың ғой, Аштаев, шыны керек. Құтты бола берсін, бостандыққа шыққан. Әрдайым жеңіске жете берейік. Не сдавайсыз? Ал, біз қуаныштымыз, алдық. Баршаңызға рахмет, қолдағандарыңызға. Эфирді таратып, YouTube-тарға салып, жіберіңіздер қазақтың балдар. Ояна берсін, бір үшін бастаған, бір-бір үшін тұра берсін. Ал, қазақ аман болыңыздар. Вы сами знаете, что надо делать. Қазақ, біз айтпаймыз, ештеңе жақсы, сау болыңыздар, амандықпен кездесейік.